Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев осы аптада Біріккен ұлттар ұйымы бас хатшысының орынбасары, аталған ұйымның Женевадағы бөлімінің бас директоры Қасым Жомарт Тоқаевты да қабылдады. Кездесуде Қазақстан мен халықаралық ұйымның құрамына кіретін бірлестіктердің өзара іс-қимылы талқыланды. Қасым Жомарт Тоқаев мемлекет басшысын Біріккен ұлттар ұйымының Женевадағы бөлімінің қызметі және қарусыздану саласындағы көп тарапты келісімдер жасауға бағытталған жұмысымен таныстырды.